Жалғастырамыз. Баянала Көзбаның жазушылық қасиеті құрбысы Аида Кауменоваға жұғысты болған секілді. Танымал дизайнер, бұдан былай қаламгерлік қырымен танылмақ. Сәнгер өз еңбегінде жұлдыздардың шынайы бетпердесін ашуға ниеттеніп отыр. Отандық шоу-бизнес өкілдерімен тығыз қарым-қатынас орнатқан Аиданың авторлық туындысының да тұздығы танымалдар болмақ. Жұлдыздардың жұртқа беймәлім бет-бейнесі мен сән әлеміндегі келбетін көрсету туралы ой Кауменованы бұрыннан бері мазалап жүрсе керек. Енді әр бір жұлдыз туралы айтқым келеді, жазғым келеді. Мен былай отырып ойлаймын, не қып мен оның бәрін ақырында блокнотқа жазуға бастамай жүрмін деп. Өйткені ол деген әр бір адам енді алтын ғой, өзінің бір тарихы бар. 5 жылдың ішінде, может, решусь. Сәнгерге шабыт сыйлаған Асанәлі Әшімов әйгілі актер өмірлік жолын суреттейтін су жаңа кітаптың тұсауын кесті. Халық әртісінің қаламынан туындаған еңбек «Менің жанрым күнделік» деп аталады. Мен бұны студент кезімде бастадым. Бірақ сол олай-былай жүрген кезде Олайбай көш жүрген көзді студент кездім. Біраз бір 10-15 литрадым жоғалып бетті. Соған өкінем өйсің көші. Мен өзім жазушы деп есептемеймін. Болған уақиғаны жазам. Бүгін қандай температура соны жазам. Кімдермен жолықтым соны жазам. Кімге ренжіп қалдым соны жазам. Сондықтан ол сол бір жанр, күнделік. Ал Роза Рымбаева Әшімовтың күнделігіндегі үзік сырларды алғаш рет басылым беттерінен оқығанын айтады. Газеттерде күнделігі шығып тұратын. Мен алғы қызығып оқитымын. Енді міне кітабы қолыма тиген, ол міндетті түрде ол бүгіннен қалмайтын кітап. Мен бүгін бұны оқып тастаймын, себебі мен кітап оқығанды жақсы көрем. Оның ішінде Асанәлі ағамыздың тілі қысқа, бірақ нақтылы. Бір сөздің ішінде терең бір ой тұрады, көрініс тұрады. Мен Асанәлі ағамыздың бұл жазушылығын өте жақсы көрем. Жақсы таныспын. Сондай-ақ дәл осы күні Асанәлі Әшімовтың өнер мен мәдениетті қолдау қоры да өз жұмысын бастады.